Assalamu alaikum kadirmende telekörermendir. Biz Almatının irgesindegi Alatau kus fabrikasına kelip otırmız. Bu jerdegi mamandardın eren eñbek jaylı osı bağdarlamadan bile alasızdar. Olay bolsa bizben birge bolıñızdar. Üdemeli industrialdık, inovasyalık damu bağdarlaması boyunca Almatı oblısında aşılgan Alatau kus fabrikasında bugünde 300'den astam adam jumıs dey. Galandiyalı kural jabdıqtar ornatılgan kasip orın ayına 1000 tonna kus etini öndürüge kauqarla. Осы жерден сәл кідіріп, Қазақстан Республикасындағы құс фабрикалары туралы бір шолып өтейік. Республикамызда құс фабрикаларының саны 2012 жылы 47, 2014 жылы 57, 2015 жылы 56 болған. Ал оның 12-сі Алматы облысына тиесілі екен. Ал 2015 жылдың басындағы есеп бойынша 56 құс фабрикасының 37-сі жұмыртқа бағытта, ал 19-ы етті бағытта жұмыс істеген. Құс шаруашылығы ауыл шаруашылығының ең жаңа және ең қарқынды дамып келе жатқан саласы. Өнімнің қысқа мерзімде өндірілуі нарық сұранысына бағыт-бағдар ұстауға мүмкіндік береді. 20-шы ғасырдың екінші жартысынан Солтүстік Америка мен Батыс Еуропа елдерінде бройлер балапандарын өндіретін ірі құс өндіру кешендері қалыптаса бастады. Бүгінгі таңда құстың саны жөнінен Қытай, Ақш, Ресей, ал жұмыртқа өндіруден Қытай, Ақш, Жапония, Ресей және Үндістан ерекше көзге түсіп отыр. Пайдасын байқаған еліміздегі кәсіпкерлер де бұл саланың тасын бүгінде өрге дөңгелетіп отыр. Негізі Алатау құс фабрикасы 2017 жылдан бері жұмыс істеп келе жатыр. Ал мен өзім 2 жыл болды осы фабрикада жұмыс істеп келе жатырмын. Құдайға шүкір, мынау фабрикада қазіргі таңда 850 адам жұмыс істейді. Біз енді мынау Іле ауданының аумағында орналасқанбыз. Сондықтан бізде негізгі жұмысты құрайтын жұмысшылар осы Алатау құс фабрикасы айналасында орналасқан ауыл тұрғындары. Бірақ өнімімізді әрине 70-75% өнімді қала тұрғындары пайдаланады. Қандай саланың да өзіндік қиыншылықтары мен артықшылықтары болады. Бұл жердегі жұмыста қанша жерден станок өзі сықылдап атқарса да жеңіл деп айта алмайсыз. Күніне 35-40 мың тауықты бисмилламен бауыздау үлкен жауапкершілікті қажет етеді. Тауықтың басын қолмен емес, электронды пышақпен ақ бір сәтте кесе салуға да болар еді. Бірақ бұл жерде халық халалдан ет жесін деп шариғи сауатты мамандардан қасапшы сайлап қойған. Бұл жерде істеп жатқаныма 4 жылдан аса уақыт болды, 5 жыл болып қалды. Бұл халал стандарт тағамызға 4 жыл болды Алатауықта. Жұмысымыз жақсы, адал барлығы. Осы халық үшін адалына жұмыс істеп жатырмыз. Тауық ар жақтан келеді, біз қолмен соямыз барлығын. Бісміллә Аллаху акбар деп, Алланың атымен бастаймыз деп соямыз. Мұсылман адамның күнделікті не ішіп, не жейтіні өте маңызды. Алла тағала Құранда: «Әй адамдар, жер бетіндегі нәрселердің халал әрі тазасынан жеңдер» деген. Міне, соны түсінетін жұмысшылар құс етін тұтынатын жұртшылықты өзіндей көріп, мұсылмандардың адал астан дәм татулары үшін шариғат талаптарына сай әрекет етіп отыр. Әрине, бізде Қазақстанда мұсылмандар көп болғандықтан енді біз өзіміздің мынау шығарып жатқан өнімді халал болса екен деген үлкен үмітпен осы мұсылмандар діни басқармасына өтініш жасап, сол кісілермен біріктірсе отырып, осы халал сертификатын алып алдық. Әрине, ол оңай болған жоқ, үлкен жұмыс жасалды бұл жерде. Ең соңғы нәтиже мінекей осы діни басқармасының қолдауымен және солардың берген рұқсатымен біз халал сертификатын алдық. Күніне 35-40 мыңға дейін соямыз, 45 мыңға дейін кейбір кезде соямыз. Сағат 5-тен кешкі 7-8-ге дейін жұмыс істейміз. Бұл жұмыс
жақсы адамдармен жақсы араласасың. Бәрі адал жұмыс. Еңбекақымыз жақсы уақыты береді. Шана кештірмейді, жақсы жұмыс. Ыңғайлы. Бұл жерде күніне 35-40 мың тауық сойылатын болса, онда оны 3 адамға теңдей бөлетін болсақ, әр қайсысына 13333 тауықтан келеді. Сонда әр тауық сойылған сайын сонша рет бисмилла сөз айтылады. Біздің жұмысты айтатын болсақ, таңертең жұмыс 5:30-6:00 басталады. Сою процесі бүкіл берілген тауықтар анықтамасы бойынша бізге таразға түсіп, содан өлшеп, қолмен сою процесіне көшеміз. 3 қасапшым бар. Қазіргі уақытта біреуі ауысып демалып отырады, екеуі үнемі кесіп отырады. Бір сағат түскі демалысымыз бар. Процесс сағат 3-4-те аяқталады. Ары қарай қораптау, кесу, сорт-сортқа бөлу процесі жүреді. Қазіргі таңда халқымыз жылына 250-300 мың тонна құс етін тұтына деген. Бұл сұраныс әзірге 50%-ға орындалып отыр. Дегенмен, саланың даму қарқынына қарағанда, алдағы жылдарда құс етіне қызығушылардың талабы да толығымен орындалады деген үміт бар. Біздің енді бір айда өндіретін өніміміздің көлемі 1300-1350 тонна бір айлық көлем. Қазіргі кезде біздің бүкіл облыстың орталықтарына сұраныстар бар. Сол облыстың орталықтарына сол сұраныстың көлемі бойынша жеткізіп беріп отырады. Енді қаланы айтатын болсам, Шымкент, Тараз, Қарағанды, Астана, Ақтау осы қалаларға жеткізіп беріп отырмыз қазір. Қазғатар сойылып жатқан мына тауықтарды мамандар инкубатордан шығарады да, таза жем шөбін беріп өсіреді. 40-41 күн толған тауықтардың салмағы 2-2,5 келі болғанда кешіктірілмей, осы цехқа жөнелтіледі. Бройлер деп айтамыз енді, бұл балапандардың ата енесін Голландиядан алғанбыз. Сол жақтан балапандар келеді, олар кәдімгі бізге сол тауықтар бізге жұмыртқа береді. Жұмыртқадан, соның жұмыртқасынан біздер осы бройлерлық балапандарды өсіреміз. 42 күн жем шөп беріп өсіріп, 42 күннен кейін оларды 2-2,200 грамм салмақ жинағаннан кейін сою цехына жібереміз. Мұндағы әр маман өздерінің жұмыстарына әбден машықтанғандығы сондай, тоқтаусыз сықылдап тұрған аппаратқа ілесе жұмыс істейді. Мен осы Алатау құс фабрикасында 2012 жылдан бері жұмыс жасаймын. Негізгі жұмысым ет қораптаушы. Біздер осының бәрін енді халықтың разылығы үшін, осы халық алған кезде разы болып алып, осы бәрі ет өнімі таза болуы үшін әрекет жасаймыз. Сөйтіп сатылымға барған кезде осы біздің өнімге клиент көбею үшін біздер өзіміз соны таза жіберуге әрекет жасаймыз. Міне осыны өйстіп өнім, ет өнімдерін өйстіп кесіп, тазалап, осында қорапқа салып, мына аппаратқа қоямыз. Бұл аппараттан шығып, міне ар жақтағы аппараттан келгеннен кейін бер жақтан етті қабылдап аламыз. Оған міне өзінің жабыстыратын сертификатталған қағаздар, өнім туралы қағаздар, бұл жақта еттің температурасы, еттің несі бәрі жазылады. Соны бұны қорапталғаннан кейін қағаз жабыстырамыз, мына жаққа салып, бұны өлшейміз. Өлшеп, жабыстырып, міне килограммы, температурасы, еттің бәрі жазылып тұрады. Оны мына жаққа салып, тоңазытқышқа жібереміз. Болды, өнім дайын сонымен. Біздер келеміз, келгеннен кейін влажный уборка жасаймыз. Влажный уборка жасаймыз, барлық жерді тазалаймыз. Одан кейін уже кірсеміз жұмысқа. Жұмысқа кірісіп, обед болады, обед бір сағат беріледі, бір сағат демаламыз. Демалғаннан кейін келіп, қайтып жұмысымызды жалғастырамыз. Алматы облысы Іле ауданында орын тепкен фабрика сол ауданның тұрғындарын жұмыспен қамтып отыр. Мұнда жас ерекшеліктеріне шектеу қойылмайды. Ширақ қимылдарына қарағанда олардың өз істерін түбегейлі меңгергендігі бірден байқалады. Жұмыстың жеңіл жері жоқ дейді ғой енді, бірақ еңбек етіп, шыдамдылық танытып,
İstese cümüz. Kıyın işten geç yok. Bərin özün ne deydi, ədisine qaray. Misal, vaxt-vaxtlımen, ədisi-ədisimen cümüz çastaydım basak. Eğer bir gədirlər, ümdastırışlar, jahşı ümdastırsa da bu, men kıyın deyip aytpayım. Bizde 5 sex var. 5 sexin ərqaysın özün cümüzü var. Tağı gölü teğe, odaki bağızdağ, jani cünün jılı teğe körgen deyip anda. Kengisi işki kuruluslarına adını ve işki kuruluslarının jılı teğe, salgında tut teğe. Но біздің қазір артында тұрған цех, ол қораптау цехі, упаковка білеу. Құрметті көрермендер, дәл мына цех, ол қойылған тауықтың ішкі құрылыстарын жуып тазалайтын цех. Бұл жерде 35 адам жұмыс атқарады. Ал мамандар бұл жердегі өздерінің істерін жақсы білетін білікті мамандар 35 градус ыстықта қойылған тауықтар мына жақтағы салқындататын бөлмеге кіреді екен. Бұл жердегі температура плюс 4 градуста құрайды. Содан кейін барып, ар жағындағы реттеу, кесу және қаптау процесі жалғасады екен. Міне осындай тауық етін бөлшектеп қаптап, сатылымға дайындап жатқан фабрикаға Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы, халал өнімдерін стандарттау бөлімінің маманы да келіп, нақты жұмысты бақылады. Бүгінгі тексерісіміз халал стандартқа сай тауықтың бауыздауына дейін оның қалай қорапқа салуын оның барлығы шариғаттың сай екені көрсетілді және көрдік көзіміз жетті соған. Егер де шариғатқа сай діни басқарманың талаптарына сай болмай жатса онда ескертілу жасалады. Ескертілуге көнбей жатса ол сертификат қайтарылып алынады. Алата құстың фабрикасының сертификаты құсқа ғана, тауық етіне ғана берілген сертификат. Алата құстың шұжықтарына әлі сертификат берілген жоқ. Халал куәлігіне ие болған кәсіпорындардың алған сертификаттарына сай болып, әрі қарайда өз қызметтерін қатаң түрде халал тараптарына сәйкес атқарылуын қадағалау және бақылау ісі, халал даму жеке шаруашылық серіктестігі, халал өнімдерін стандарттау ұйымының басты назарына алынған. Діни басқарманың көп бізге талаптары болды. Сол талаптардың ішінде ең бірінші бізде сою аппараты бұрын автоматты түрде болатын. Біз оны кәдімгі бісмілләні оқып отырып, жаңағы қолмен соятын жұмысқа ауыстырдық. Ол жерде өзі адамдар отырып, жаңағы мұсылман жақсы таза иманды жігіттер отырып, тауықты қолдармен сояды. Бұл ең бірінші басқа талап болатын. Ал кейінгі талаптар енді әрине халал болғандықтан тазалықты талап етеді. Жақсы тазалықты. Сондықтан енді мынау сойылып жатқан өніміздің айналасын әр жарты сағат сайын жуып, шайып, санитарлық нормаларға келтіріп отырамыз. Сен де бір кірпіш дүниеге кетігін тапта бар қалан деп Хәкім абай айтқандай, әр адамның қоғамда өз орны бар. Қандай салада да халықтың кәдесіне жарар шаруаға шаман келгенше үлес қоса білсең, ол сен үшін үлкен бақыт. Өзім жұмысым өзімді ұнайды. Аллаға шүкір. Халал өнім шығарып, менің қолымнан және мен жұмысшыларымнан халал өнім шығып, ол өнімді тек қана халық жемейді, өзіміз де жейміз. Бала шағамыз жейді. Әйтеуір елімізге, басқа ел шет мемлекеттеріне халал өнім шығарып, осындай үлкен жұмыс атқарып жатқанымызға бәріне алғыс айтамын. Отандық өнім дейді ғой. Елбасына, бәріне, өзіміздің басшыларына осындай жұмысты ұйымдастырып, осындай өнімді өзіміздің Қазақстанда шығарып, осындай өзіміз маман болып, және өзім маман дайындап жатқанына өте қуаныштымын. Құдайға шүкір. Бізде өте, былай айтқанда, қызық жұмыс біздікі. Қызық, жауапкершілікті өте көп талап етеді, себебі біз тауықтар енді ол тірі организм ғой. Сондықтан 24 сағат бойы оларға көз қарастан айырмау керек. 24 сағат бойы біздің бақылауымызда болады. Сондықтан жұмыс енді жаңа айттық қой, жауапкершілікті өте үлкен талап етеді. Сонысымен ол қызық деп ойлаймын. Біз енді үлкен кәсіпорын ғой. Себебі сондықтан үлкен кәсіпорынға қызмет істеу әр адамға қызық деп ойлаймын. Thank you.